Павлодар облысында арнайы экономикалық аймақта жылдың соңына дейін екі жоба жүзеге асады. Ал Екібастұздағы индустриалды аймақтағы кәсіпорындар 2023 жылы қолданысқа беріледі деп күтілуде. Бұл туралы онлайн-брифингте кәсіпкерлік және индустриалдық инновациялық даму басқармасының басшысы жеткізді. Биыл өңірде өндеуші сектордың көлемін арттыру көзделіп отыр. Өнеркәсіп өндірісінің көлемі 641 миллиард теңгені құрады. Мұнай өндеу өндірісі 33,3, кабель өткізу 11,3, полипропилен өндірісі 68,2% артты. Пандемия кезінде жергілікті тауар өндірушілермен қызмет көрсету саласындағы көрсеткіш жоғарылады. Осылайша біздің облыс өңірлер арасында экспорт көлемінің өсу қарқыны бойынша бірінші орында. Қазір бізде іске әлі қосылмаған немесе пандемия салдарынан уақыттарын созған жобаларына, өз графиктеріне уақытына қосылмаған жобаларды біз сол инвестштаб арқылы іске қосамыз деп үміттеніп отырмыз. Ол жұмыс жалғастыруда, неге десеңіз, негізі сол инвестициядан біздің осы жылғы инвестициялық көрсеткіштеріміз өте байланысты. Өңдеу саласында инвестиция көлемі 2,4% артты. Биыл 600 миллиард теңгеден аса қаржыны инвестициялау жоспарланып отыр. Жылдың соңына дейін арнайы экономикалық аймақта екі жоба іске қосылады. Жалпы сомасы 16,5 миллиард теңгені құрайды. Осылайша 200-ден аса жұмыс орны ашылады деп жоспарлануда. Одан бөлек, жаңа салынған индустриалдық аймақ өңір экономикасы үшін септігін тигізбек. Онда 227 миллиард теңгенің 7 жобасы жүзеге асатын болады. Канарекс совместно своими Конарекс өзінің серіктестерімен 4 жоба жүзеге асырады. Бұл көмірлі жартылай кокс, 1,3 миллиард теңгеге көмірлі электродтар, 3 миллиард теңгеге ферросилиций, 12,6 миллиард теңгеге электрометаллургиялық цех, 1 миллиард теңгеге. Одан бөлек тағы да басқа жобалар жүзеге асатын болады. Миллиард. Также там же будет реализовываться Анция Силикон на 35 миллиардов. Бұдан бөлек бизнес ертші жобасы аясында бүгінгі таңда индустриалды аймақ қана іске қосылды. Ал Екібастұздағы индустриалды аймақтағы алғашқы зауыттар 2023 жылы жұмысын бастайды. Бірі кремний, бірі фера қорытпа өндірумен айналысады. Оны дүниежүзілік нарыққа үлес қосып отырған компаниялар қолға алады. Самал Қалиқызы, Ертіс ақпарат.